қайырлы таң, қазақ елі. Олжас Оқастың бір күнін көресіздер ме? Қазір жуынып, шайынып, менімен бірге жұмысқа аттанамыз. Құндап сен тұрсың ба, бұлдап сені көздеп тұр бәрі көздері жау. Таңдап көздеріңме малаң қарап жүр дегендей жалаң жалаң. Сіздер өнеменен сұрайсыздарға, Олжас қандай көлік мінесің, өзінде қандай машина деп. Қазір көрсетем, қазір білетін боласыздар. Та-дан! Anytime! Yeah, осы көлікті соңғы кезде жиі-жиі қолдана бастадым. Мінекей, мен картадан оны көріп тұрмын. Ходжанов пен Гагарин қиылысында тұр, мінекей Anytime. Забронировать жасаймын, бірақ мүмкіндік берем екен, өйткені сұйық отын мөлшері 14% бұл жерде. Жарайды, көрейік. Забронировать жасадым. 20 минут уақыт беріледі көлікті көруге. Қараңыздар, міне, до начала аренды 20 минут дейді. Достар, көлікті жалға алған соң міндетті түрде былай сыртқы ақауларын суретке түсіріп алу керек. Мінекей, тариф осылайша таңдайды. Тариф утренний беспредел деп аталады, ол 19 теңге минутына. Күндізгісі базовый деп аталады, ал егер тәулікке алатын болсаңыз, көлікті сказка деп аталады, 15 000 теңге бағасы. Мінекей, утренний дегенді алдым. Болт, мінекей. Көлік ашық, кеттік. Маған дейін мына көлікті алған адам темекі шеккен екен машинада. Эх, әттеген-ай. Мінекей, кілті орнында, үнемі кілті машинада сұғулы тұрады. Достар, ең бастысы көлікті алған кезде қауіпсіздік шарасын сақтаңыздар. Мысалы, мен мына боқшамды оң жаққа қоямын да, алдымен қауіпсіздік белдігін тағам және жарық шамдарын қосу керекпін. Каршеринг деген мемлекеттің дамуын көрсететін қызмет, өйткені қазіргі таңда жеке көліктің иесі болу ақша қаржы жағынан қиындау. Сен оның үнемі бензинін құясың, үнемі оны жуасың, салығын төлейсің. Мәскеуде мысалы 20-ға жуық каршеринг компаниялар бар, ал Қазақстанда әзірше біреу ғана, ол Anytime. Биыл 200-ге жуық жаңа көлікті әкелді Anytime Алматыға. Олар соңғы комплектациядағы су жаңа Volkswagen Polo-лар. Не көрмет Anytime-ның көліктері? Оны біздің қазекең базарға апарып, қой тасыды. Строй материал дейді, құрылыс материалдарында тасыды, сүйіктілеріне махаббатын сезім білдіру үшін де барды, құшақ-құшақ гүлдерімен. Сондықтан бұл негізі пиар, қара пиар болса да ол да пиар. Неке, ішкі салонды көрсетейін, жаман емес, іші таптаза. Панельді айтып тұрында, ал астың жағында кішкене балшықтар бар. Алматыда бірақ каршеринг компаниясы бар, және олар географиясын үлкейтуді жоспарлап отыр. Биыл 2019 жылы Anytime Астанада және Шымкентте ең ірі мегаполистерде пайда болады. Бұл біздің дамып жатқанымыздың көрсеткіші. Ал Мәскеуде 20-ға жуық каршеринг қызметін көрсететін компаниялар бар. Олардың автопаркінде әрқайсында 1000-нан аса көлік бар. Volkswagen Polo-ның қорабы гидротрансформаторлы автомат, 6 сатылы, өте қарапайым, басты қатырмайды. Қозғалтқыш көлемі 1:6, бойында 105 аттың күші бар. Өзінің класстастары арасында мен деп кез келгенмен тайталасып тіресуге дайын тұрған машина, ол Hyundai Accent болсын, Kia Rio болсын, бәрібір. Ана Renault Logan дегендерінде менсінбейді тіпті. Міндетті түрде
тексеріп алыңыз, телефоныңыздың қанша қуаты бар екенін. Егер 50%-дан аз болса, қалтаңызда сым қуаттағыш болсын, оны көлікте қоса саласыз да, ары қарай жүре бересіз. Егер ондай қуаттау сымыңыз жоқ болса, телефоныңызды бір жерден барып қуаттап алыңыз. Өйткені аяқ асты смартфон өшіп қалса, машинаны арендадан шығара алмайсыз. Яғни anytime сіз қозғалмасаңыз да көлік арендада деп есептейді. Егер көлікте бензин 20%-дан аз болса, міндетті түрде барып Қазмұнай газ жанармай құю бекетіне барып толтырыңыз өз ақшаңызға. Бензин құйған соң міндетті түрде колл-центрге хабарласыңыз. Міне номері, осы номерге хабарласып, мен сіздің көлігіңізге нөмірі осындай-осындай бензин құйдым, осынша сомаға бонус ретінде толтырып беріңіздер десеңіз, топ еткізеді сізге. Anytime-ды қаланың кез келген жерінде қалдыруға болады, бірақ шлагбаумның ар жағында емес. Ол міндетті түрде паркинг болу керек, жолдың жиегінде рұқсат етілген жерде қоюға болады көлікті. Және қарапайым көлік иелері өз көліктерін қалдырып ақша төлейтін паркоматтар бар ғой, соларға ақша төлемесеңіз болады, егер anytime-мен келсеңіз. Ол компания мен қала әкімдігі арасындағы келіссөздің нәтижесі. Яғни anytime-а осындай жеңілдіктер жасалған. Қараңыздар, велосипед жолағымен пиіріп келетір Мерседес. Міне осындай ереже бұзатындарды, өрескел ереже бұзушыларды мен жақтырмаймын. Олар өздерін басқалардан артық санайтын сияқты. Кел жатырмыз ғой міне. Қарапайым адам құсап өз жолымызбен. Блогер болдым мінекей. Жұмысымның нәтижесін әр сәрсенбі сайын сіздер көріп бақылап жүрсіздер, я Қазколес арнасында. Ал күнделікті өмірім қалай өтіп жатыр? Сол қызық па сіздерге? Қызық болса, осындай влогтар, видеолар түсіріп тұрайын. Алматының тыныс-тіршілігімен таныстырам бір жағынан, екінші жағынан. Өзімнің бір субъективті пікірлерімді, ойларымды сіздерге жеткізем. Мінекей, мынау мысалы БРТ деген линия. Бәйбек мырза жақында қосты ғой іске. Ортасымен автобустар жүреді, екі шетінде көліктер. Көбісі жамандап жатыр, бұл ыңғайсыз, жаман деп. Бірақ мен айтам, бұл ыңғайлы. Қарапайым кісілер үшін, күнделікті жұмысқа автобуспен қатынайтын адамдар үшін бұл тиімді, жылдам жетіп алады жұмысқа. Ал Европада, мінекей, мынандай жекеменшік көліктерге үлкен қысым көрсетіліп жатыр қазіргі таңда. Бұл тенденция Қазақстанға да жетті. Оларды жолдан ығыстыруда үлкен автобустар. Бұл дұрыс, мегаполистерде қоғамдық көлік бірінші орында болу керек, жеке көліктер емес. Мен автоблогер болсам да осы позицияны ұстанам. Жалға алуды тоқтатамыз деген батырманы бассам, завершить аренду. Завершить. Мінекей, фотоға да түсіріп жіберем, қай жерде орналасқан көліктің. Гагарин көшесі бойында ешкімге кедергі жасамай шетте тұр көлігіміз. Мінекей, завершить деп бассам, болды. Көрдіңіздер ғой, есігі жабылды, бәрі тамаша. Жалпы бағасы бүгінгі жүрісіміздің 462 теңгені құрады. Қымбат емес, болады. Достар, мінекей, біз видеоконтент әзірлеу бөліміндеміз. Процесс жүріп жатыр, толықтай. Мен жанында Максим Семенов. Баршаңызға таңшы шығар бұл жігіт. Пайызға әдем видеоларымызды түсіріп, монтаждайтын жігіт. Мінекей, процесс жүріп жатыр. CHR мен Eclipse-ке салыстырма видеоны әзірлеп жатырмыз сәрсенбіге. Мына жақта тағы әріптестерім отыр. Денис Зуев. Әнуар Марк Диксон деген лақабатымен таныс. Қараңыздар, мінекей монтаждап жатыр, ол да өз видеосын. Мерседеспен кімді шығардың? Мерседеспен A45 AMG. Базар жоқ. E63 AMG-мен. Қайсы салып кетеді? Қазір қараймыз енді. Так, мынау да Мерседен ішкі көрініс. Достар, мен үстінде
Нихуя там не шли. Не, кетті оны. А 45 кетіп алды енді. Так, а 45 алып кетті. Қайсында жылқы көп негізі? Салыстырғанда? Енді а 45 АМГ-да 2 литр және 360 ат күші бар. Ал Е63-те 6-да 2 және 514 ат күші бар. Гейнгстер шығы. Анчик. Шымкентте мықты жарыстар ұйымдастырған, енді Алматыға келіп, өз тірлігін кәсібін жалғастырып жатыр. Неке Зариф деген әріптесім осы отделдің бастығы, жігіттердің жұмысын бақылап, тексеріп отыр. Макс, кеттік, бітіреміз бананы. Какое название? Название? Атауын Юлияға жіберіп қойдым мен. Кезекті шығарылым 8-ші наурыз халықаралық әйелдер күніне арналады. Сұрап жатып бізден көрермендер музыкаларды қайдан аласың деп, неге Максим Табат бүкіл қазақша әуендерді, қазақ музыкасын, антологиясын жасамақшы болашақта. Неге қарады, не процесс. ВКонтактеға кіреміз. Қамбы әдем әндер тыңдайды, Максим? Мұнау енді бәріне таныс әуен ғой. Біз әуендерді тауып аламыз да видеоға саламыз. Ешқандай құпиясы жоқ. Сонымен достар, Олжас Оқасовтың бір жұмыс күні осылай өтеді Колеса компаниясында. Егер қызық болса, пікір жазыңыздар, лайк басыңыздар және сауалдарыңыз болса, жауап беруге дайынмын. Келесіде көріскенше аман сау болайық.